Ауыл шаруашылығындағы мемлекеттік қолдаудың тиімділігі артуда. Жуалы ауданы Нұрлыкент ауылындағы Гамбург жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2004 тонна шөп жинақтап, 248,3 тонна ет өндіріп, жұртшылықты ауыл шаруашылығы өнімімен қамтамасыз етуде. Ауданға іссапармен барған әріптесім Майгүл Пралиева шаруашылық жұмысымен танысып қайтты. Нұрлыкент ауылындағы 125 адамды жұмыспен қамтып отырған өндірістік кооператив 17 бірлік ауыл шаруашылығы техникалармен жабдықталған. 1997 жылы құрылған Гамбург жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ауыл шаруашылығы мен мал шаруашылығымен айналысады. 2500 гектарды алып жатқан шаруашылықта 14 трактор, 3 комбайн, 7 автокөлік бар. Соңғы 7 айда жоспардағы ет пен сүттің мол қорын өндіріп, мал азығын толықтай жасақтаған. Биылғы жылы мал азығынан пішендеменің жоспардағы мөлшері дайындалған. Жазғы қысқы науқанға дайындықтары бұларда сенаж 8000 тонна пішендемені дайындап қойды. Былтырғы жылда сол 8000 тонна етін сол жоспарын орындап 8000 тоннаны дайындады. Биылғы жылға 900 тонна сүрлем силос дайындау керек. Соны бүгінгі күнге 1500 тонна Бұл шаруашылықтағы орташа айлық жалақы 60,000 теңге. Мұнда 1903 бас асыл тұқымды мүйіздері қарамал бар. Оның ішінде 719-ы сиыр, 66-ы жылқы. Соңғы 7 айда 2100 тонна сүт өндіріп, 248 тонна ет өткізген. 2004 тонна шөп жинақтаған. Атап айтсақ, сабаннан 419 тонна, пішендемеден 8000 тонна дайындап, сүрлемнің 1500 тоннасын жасақтапты. Айгүл Пралиева, Ақтамберді Әбітаев, Ернар Сатыбалды, 77 News.